Сәлем достар, соңғы уақыттары арнамызда әртүрлі бағыттағы видеолар салып жатырмыз. Бірақ осы жолы сіздердің сұрауларыңызбен Корея түбегіндегі елдердің тарихын баяндайтын боламыз. Видеомыз басталмай тұрып, егер әлі де арнамызға жазылмаған болсаңыз, төмендегі қызыл түймені басып кетуіңізді сұраймыз. Ендеше біз бастаймыз. Ким Юшин. Егер сіз Корея тарихи фильмдерін қараған болсаңыз, бұл есімді бір ретте болса естігеніңізге сенімдімін. Ол Кенжу қаласында 595 жылы дүниеге келген. Юшин корейліктердің әскери жетекшісі, идеологы және ежелгі Силла мемлекетінің ең құрметті адамдарының бірі болып табылады. Юшин билік құрған тұсында Силла елінің гүлденіп әскери және экономикалық тұрғыда қарыштап дамуына зор үлес қосқан ұлы тұлға. Ол Кай әулетінің соңғы билеушісі Ким Ван Кайдың шөбересі болып саналады. Ким Ван Кай қайтыс болғаннан кейін оның әулетінің билігі тоқырауға ұшырайды. Ким Юшиннің әкесі Ким Сохён мен атасы үлкен аталарындай таққа иелік ете алмай, биліктен айырылып қалады. Бірақ Юшин аталарынан қалған тақты қайтарып алып, олардың әулеті елді 9 ғасырға дейін үздіксіз басқарады. Ким Юшин бар болғаны 15 жасында Хваран атты әскери жасаққа қосылды. Ол осы кезден бастап-ақ түбектегі 3 патшалықтың басын біріктіріп, біріккен Силла мемлекетін құруды армандай бастайды. Ол ақсүйек Ким Чун Чунмен қарым-қатынас орнатып, саяси элитаның қолдауына ие болды. 34 жасында, яғни 629 жылы Силла қарулы күштерінің бас қолбасшысы болды. Ол бас қолбасшы болған уақытта соғыстардан тек жеңіспен оралуы, әрі ұрыс алаңындағы керемет шешімдері арқылы қол астындағы сарбаздардың сеніміне ие болып, халықтың қолдауына ие бола білді. Юшин 647 жылы Сондок патша болып елді басқарып тұрған уақытта Бидамның жасаған көтерілісін басып, елге тыныштық алып келген еді. Егер сіз Сондок патшайым жайлы видеомызды әлі де көрмеген болсаңыз, төмендегі сілтеме арқылы өтіп тамашалай аласыз. Сондок Бидам жасаған көтерілістен кейін көп өтпей қайтыс болды. Осыдан кейін таққа Ким Чун Чун таққа отырғанымен, халық Юшинді өз басшылары ретінде көруді қалады. Осылайша Ким Чун Чун Силла патшасы болған кезде өзінің атақ даңқының өрлеуіне байланысты Ким Юшин көтеріліске шығып, халықтың қолдауының арқасында елдің бас шенеунігі болып тағайындалды. Жалпы сол кездегі Силла мен Пекше мемлекеті бір-біріне жау еді. Негізінен Корея түбегіндегі елдер қаны олты бір болса да, өмір бойы бір-біріне қырғи-қабақ болып, жауласып өмір сүретін. Олардың соғыстары қай кезде де тұрақты түрде жүріп отырды. Ким Юшин осы соғыстардың бәрінде білек сыбанып кірісті. Пекченің соғыс өнерін 5 саусақтай жатқа білген Юшин бірде қулыққа басып, Пекчемен одақтасқан сыңай танытып, Когурьоға бірге шабуыл жасайды. Біреуі оңтүстік жағынан, екіншісі солтүстік өңірлерден шабуыл жасап, Когурьо елін басып алады. Юшин мақсатына жеткеннен кейін қытайлықтармен одақ құрып, Пекченің өзіне қарсы шабуыл жасап, сатқындық жасаған. Шарасыз жағдайда тап болған Пекше амалы таусылып, Когурьо елмен одақ құруға мәжбүр болады. Осылай олар бірлескен түрде 655 жылы Силла еліне соғыс жариялайды. Ақыр соңында Силла мемлекеті Тан әулетінің әскери дипломатиялық қолдауын пайдаланып, 666 жылы Пекчені, 668 жылы Когурьоны түбегейлі басып алды. Когурьо мен Пекчені басып алу барысындағы барлық ұрысты Ким Юшин қолбасшылық етіп, өз қабілетін тағы да дәлелдеген еді. Осылайша 9 ғасырдың соңына дейін жалғасқан Силла елінің гүлдену дәуірі басталған еді. Соғыстан кейін әркім өз ерлігіне қарай марапатталып, сыйлық алып, лауазымдары жоғарылайтын еді. 668 жылы соғыстан соң патша Мунну Юшинге Тегакканың құрметті атағын берді. 669 жылы ол бүкіл патшалыққа орналастырылған 142 жылқы фермасын алды. Юшиннің көзқарасы бойынша мемлекет тағдыры аспанның немесе рухтардың қалауымен емес, қоғамның моральдық жағдайымен, яғни билеуші мен оның бағынушыларының арасындағы дұрыс қарым-қатынаспен анықталады деп сенеді. Әрі осы сенім арқылы Силла елін керемет гүлдену дәуіріне жеткізген еді. Ким Юшин 79 жасында қайтыс болып, сүйегі Кореяның оңтүстік шығысындағы Кенжу қаласына жерленді.
кәрістердің тарихында оның аты аңызға айналып, ер есімі ел есінде мәңгілікке сақталды. Видео ұнаса достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Сіздер үшін оттаймыз.